Сәлеметсіздер ме? Бүгін кезекті сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі тақырып темір дәуірі. Бірақ ең алдымен өткен тақырыптар бойынша еске түсірейік. Ежелгі дәуірлердің ең біріншісі және ең алғашқысы ол тас дәуірі. Адамзат қалыптасуы барысындағы ең ұзақ кезең, барлық құрылғылар тастан жасалған кезең және адамның эволюциясы қалыптасқан кезең. Тас дәуірі палеолит, мезолит және неолитке бөлінді. Тас дәуірінен кейін қола дәуіріне дейін аралық кезең бар. Ол аралық кезеңді мысты тас кезеңі дейді. Адамдар алғаш рет мыс сияқты металды игеріп, бұл дәуір мысты тас кезеңі деп аталады. Энеолит дәуірі біздің заманымызға дейінгі 3-2 мыңжылдықтарды қамтиды. Энеолиттен кейін бастау алатын кезекті ірі дәуір ол қола дәуірі. Біздің заманымызға дейінгі 2 мыңжылдықтың басында басталып, 1 мыңжылдыққа дейін созылды. Және ежелгі дәуірлердің ішіндегі ең соңғысы ол темір дәуірі. Біздің заманымызға дейінгі 1 мыңжылдықтың басында, яғни біздің заманымызға дейінгі 8 ғасырда басталып, біздің заманымыздың 5 ғасырына дейін созылды. Атап өткендей, темір дәуірі біздің заманымызға дейінгі 1 мыңжылдықтың басында басталды, бірақ бұл датамен тағы екі оқиға байланысты. Біріншіден қайталап айтатынымыз ол темір игерілді, екіншісі көшпелі шаруашылық пайда болды, үшінші сақ тайпалары қалыптаса бастады. Темір дәуірінде ең алғашқы қалыптасқан тайпалық одақ ол сақ тайпасы. Темір дәуірінде алғашқы қауымдық құрылыс ыдырап, оның орнына тайпалық одақтар, алғашқы мемлекеттік құрылымдар қалыптасты. Темір дәуірінің өзі ерте және кейінгі темір дәуірі болып екіге бөлінеді. Біздің заманымызға дейінгі 8-3 ғасырларды ерте темір дәуірі қамтыса, біздің заманымызға дейінгі 3 ғасыр мен біздің заманымыздың 6 ғасырын кейінгі темір дәуірі қамтиды. Темір дәуірінде қалыптасқан шаруашылықтың түрі көшпелі мал шаруашылығына келесі факторлар әсер етті. Ол құрғақшылық. Құрғақшылық салдарынан малдың жемін табу мақсатында адамдар қоныс аудара бастап, жаңа жайылымдарды игеруге көшті. Мал санының көбеюі де жаңа жайылымдарды іздеуге, яғни көшіп-қонуға ықпал етті. Осының барлығы ата әбзелдердің жетілуіне алып келіп, одан әрі жылқы өсіру шаруашылығы кеңейе түсті. Шаруашылық түрлері Қазақстан жерінде келесідей тарады. Батыс және орталық Қазақстанда темір дәуірінде көшпелі мал шаруашылығы дамыса, Шығыс Қазақстан мен Жетісуда, яғни оңтүстік шығыста жартылай көшпелі мал шаруашылығы, ал оңтүстік Қазақстанда егіншілікке негізделген отырықшылық, яғни Сырдария бойында дамыды. Сақ тайпалары темір дәуірінде пайда болған ең алғашқы тайпалық одақ. Сақтар жайлы деректердің 3 түрі бар. Ол ежелгі ирандық деректер, парсы деректері және грек деректері. Ирандық деректерде сақтарды жүйрік атты турлар деп атаса, парсылық деректерде құдіретті еркектер, ал грек деректерінде азиялық скелеттер немесе дақ және дай деп аталады. Сондай-ақ ирандық деректерде сақтарды арбада тұрғандар деп жауынгерлер ретінде атаған, ал 8 аяқтылар сөзімен сақ шаруаларын атаған. Сақ қоғамында ақ түсті киімдерді абыздар, қызыл және сары қызыл киімдерді жауынгерлер, сары және көк киімдерді малшылар мен егіншілер, яғни 8 аяқтылар киген. Сақтар жайлы құнды деректер беретін грек авторларына тоқталсақ, олардың ең біріншісі Геродот, тарих атасы, сақтарды массагет деп атаған, сақтардың парсылармен соғысын жазған, әсіресе Кир мен Томирис арасындағы соғысты баяндаған. Келесі грек автор ол географ Страбон. Оның жазған сақтардың қаруы, Каспий маңын мекендейтін дай тайпасы жайлы және сақтардың күнге табынуы жайлы мәліметтер қалдырған.
Тезекті грек авторы Ктесий сақ әйелдердің батылдығын жазып, соғыста ерлеріне көмекке келетін әйел сақ жауынгерлері жайлы баяндаған. Сақ және сармат тайпаларының Қазақстанда қоныстануын келесі картадан көре аласыздар. Осы картаға сүйене отырып, келесі кестеге назар аударайық. Парсы деректері бойынша сақтардың үш тобы көрсетіледі. Ол Тиграхауда, Хаумаварга, Парадарайя. Шошақ бөрікті қауымы жасаушылар және теңіздің арғы жағындағы сақтар болып аударылады. Тиграхаудалар Жетісу және оңтүстік Қазақстанды, Хаумаварга Мұрғап Әмудария өзендері алқабын, яғни қазіргі Өзбекстан жерін, ал Парадарайя Арал теңізі маңын мекендеген. Грек тарихшысы Геродоттың жазуынша, тағы да келесі сақ тайпаларын атап өтуге болады. Аргиптейлер солтүстік және солтүстік батыс Қазақстанда, яғни Сарыарқадан батысқа қарай мекендесе, Исидондар орталық Қазақстан, яғни Сарыарқаның орталығын, ал Аримаспалар солтүстік шығыс Қазақстанды мекендеп, Сарыарқадан шығысқа қарай орналасқан. Сақтардан археологиялық мәдениеті өте бай. Олардың басым бөлігі ескерткіштері қорғандар немесе обалар болып табылады. Солардың ішіндегі бізге ең әйгілісі алтын адам. Сақ қорғандар ішінде біздің заманымызға дейінгі 8-ші ғасырда жататын Шілікті қорғаны. Онда табылған обалар саны 51 оба. Шығыста табылып, онда 3-ші алтын адам, Шілікті алтын адамы немесе Бәйгетөбе алтын адамы, 4300 алтын зат және 13 қола жебе анықталған. Шілікті мәдениетіндегі Бәйгетөбе қорғанында алтын адамды тапқан, және 3-ші алтын адамды 2005 жылы Әбдеш Төлеубаев деген ғалым ашып зерттеді. Біздің заманымызға дейінгі 5-4 ғасырдағы жататын бірдей 3 қорған бар. Ол Бесшатыр, Есік және Берел. Бесшатыр қорғанында 31 оба табылды, Есік обасында 40-қа жуық жерлеу орындары анықталды. Берелде 40 оба. Бесшатыр мен Есік қорғандары Жетісу өңірінде, қазіргі Алматы облысының аумағында сақталған. Берел қорғаны Шығыс Қазақстан облысы Қатон-Қарағай ауданында анықталды. Бесшатыр қорғандарының көбісі патшалық қорғандар, яғни некропольдер болып келеді. Есік қорғаны бізге ең әйгілі бірінші алтын адамды 1969 жылы Кемал Ақышев ашқан алтын адамды табуға септігін тигізді. Есік қорғанында сондай-ақ 26 таңбалы күміс тостағанша табылып, сақтардың жазуы болғаны дәлелденді. Одан бөлек 4 мыңнан аса алтын бұйым анықталды. Берел қорғандарында мәйітпен бірге жерленген 13 жирен ат табылып, олар нөмірі 11-ші обада Берел қорғандарында анықталды. Оны зерттеген Зейнолла Самашев. Жетісудағы археологиялық мәдениеттерді көбіне Іле Алатауы баурайында Кемал Ақышев зерттеген, ал Берелді Зейнолла Самашев зерттеді. Сақ қорғандарында саркофаг табыт деп аталса, ал дромос дегеніміз жер асты жолын білдірді. Алдарыңызда Есіктен табылған алтын адам сақтарға тиесілі. Екінші алтын адам деп біз Аралтөбеден табылған алтын адамды атаймыз, ол сарматтарға тиесілі. Және үшінші ол Бәйгетөбе обасы алтын адамы немесе Шілікті алтын адамы. Ол да сақтарға тиесілі. Бұнда бірінші және үшінші алтын адамдар сақ тайпаларына тиесілі болып келеді. Сақтарда кең тараған өнер стилі ол андық стиль және полихромдық стиль болып табылады. Көз алдарыңыздағы андық стильдің бұйымдары. Сақтарда кең қолданылған парсы елінен сақтар бейімдеп алған өнер бағыты. Көбіне андарды бейнелегендіктен тотемизм белгілері анық байқалады. Полихромдық стиль темір дәуірінде андық стильді ығыстырып,
Кейіннен асыл тастар мен алтын бұйымды көмкеруге негізделген зергерлік бағыт ретінде кең таралды. Кейінгі көшпелілерде үйсін, қанды, ғұн тайпаларында полихромдық стиль көптеп байқала бастады. Сақтардан кең қолданған қару түрі акина, қанжар, яғни ұшы үшкір қарудың түрі болып табылады. Сақ тайпалары арасында алтын өндірісін кең дамытқан Таулы Алтайда, Шығыс Қазақстан баурайында өмір сүрген тайпа Римас бұларды алтын күзетуші гректер деп те атаған. Берел қорғанында бір адамның қасында 13 жирен ат берленген, соларды құрбандыққа шалу кезінде әдемі бұйымдармен көмкеріп әсемдеген. Алтай өңірінен ресейлік Алтайдан пазар кілемі, яғни тоқыма өнерінің керемет үлгісі табылған. Ол да сақтарға тиесілі. Өзінің ерекшелігімен көзге түсетін мұртты қорғандар тасмала мәдениетіне жатады. Алғаш рет Павлодар облысы Екібастұзда табылғанымен, көп бөлігі мұртты қорғандар ретінде орталық Қазақстанда кең таралды. Бұларды зерттеген Мир Қасымұлы Қадырбаев. Тасмала мәдениетінің ерекшелігі үлкен қорғанда адам мәйіті, ал кіші қорғанда жылқы жерленген. Төбеден қарағанда мұртқа ұқсағандықтан мұртты қорғандар ретінде аталып кетіп, Исидон тайпаларына тиесілі. Сақтардан обаларынан бөлек қалашықтары табылған, яғни алғашқы қоныстары бірінші Шірік-Рабат Қызылорда облысында табылып, цифрлі бекінісі бар қалашық ретінде анықталса, Бәбіш Молда қалашығында қабырғалар, терең орлар, қол диірмендер мен пештер табылған. Солтүстік Қазақстанда Бірлік, Алыпташ, Покров, Кәлбектеніс сияқты обалар анықталса, Бөркі, Қарлыға, Кенеткөл сияқты қоныстар белгілі болды. Қазақстан жеріндегі сақтардан бөлек мәдениеттер көршілес Ресей және Монғолия жерінде де қалыптасты. Сондықтан сақ тайпалары тек Қазақстанда ғана емес, сол кездегі Сібір, Орал, тіпті Монғолия жерлеріне мекендеген. Ұйық мәдениеті. Алтай Монғолияның солтүстік батысында адамдармен жерленген жылқыларының танымал андық стиль кең қолданылған мәдениеттің бір түрі. Тағар мәдениеті оңтүстік Сібірде орналасып, жерлеулерінде жылқы сүйектері көп кездеспей, көбіне ірі қара мал, яғни сиырларды көп өсіргені байқалған. Өзбекстандағы Сапалин мәдениетінде көшпелілерге ұқсас жерлеу салттары кездеседі. Сақтар өздерінің ұзақ уақыт өмір сүруінде ең көп байланыс жасаған халық болып парсылар болса, солармен ең көп қақтығысқа түскен. Томирис патшайымның тұсында Парсы патшасы Кир жорықта сақтардан жеңіліп, Томирис патшайым массагеттердің басында үлкен жеңіске жетеді. Бұны тарихшы Геродот өз баяндамаларында жазған. Біздің заманымызға дейінгі 519-518 жылдары сақ малшысы Шырақтың ерлігінің арқасында Дарий біріншінің сақ тигрі қаудаларға жорығы сәтсіз аяқталды. Алайда бұл жорықтың барысында Скунха деген патша тұтқындалып, Дарий біріншінің қолына түскен. Біздің заманымызға дейінгі 4-ші ғасырдың соңына қарай грек-македон патшасы Александр Македонский сақтарға қарсы күрес жүргізіп, Марканда қаласы маңында қиян-кескі ұрыстарға түсті. Алайда сақтар мен соғдылардың біріккен күштерін басқарған соғды көсемі Спитаменнің арқасында Александр Македонскийге үлкен тойтарыс берілді. Назарларыңызға рахмет.